Ал Есіл жағалауында айрықша карнавал өтті. Онда түрлі ұлыс өкілдері би-билеп ұлттық киім үлгілерін таныстырды. Осылайша олар бекем бірлік пен адал достықтың жарқын көрінісін паш етті. Ауқымды карнавалда ұлттық киім киген қыз жігіттер бастап жүрді. Белсенді топтың ырғақты қимылдары әуелі барабан үні, кейін заманауи әндер арқылы сүйемелденді. Қала тұрғындары да көңілді шарадан шет қалмады. Жалпы карнавал жүріп өткен жол бір шақырымға жуықтады. Артисты, музыканты, художники. Әртістер, қолөнер шеберлері де меймандарды қарсы алып жатыр. Үш күн бойы осы жерде ауа райының қолайсыздығына қарамастан мерекелік көңіл күй көтеріңкі. Оған өз ұлттық киім үлгілері мен би қимылдарын таныстырғысы келген жүздеген азамат қатысты.